Кінәлі ақыры күзетші болып шықты. Алматыдағы Алатау ауданының әкімі бүгін журналисті желкелеп қуып шыққан жанжалға қатысты жауап берді. Айтуынша, күні бойы сұхбат сұрап, есігінің алдында жүрген тілшіден хабарсыз болған. Оның үстіне әкімдікке кірерде ашық қосымшасын пайдаланбаған депті, ақталғандай сыңай танытты. Дегенмен журналист қызды енге өңгеріп алып, сыртына лақтырып жіберген күзетшіні жұмыстан шығарып үлгерген. Бірақ ақпарат министрінің өзі араласқан мәселе жалғыз күзетшімен шешілмеуі мүмкін. Қазір осы іс бойынша қызметтік тексеру басталды. Салтанат Шырынхан толығырақ айтып берсін. Даудың басы журналист пен әкімдік күзетшісінің осы текетіресі. Хабар 24 телеарнасының тілшісі Ақбөпе Тәңірберген Алатау ауданы әкімінен сұхбат алуға барған екен. Алайда шенеунікпен тілдеспек түгілі таяқ жей жаздады. Видео әлеуметтік желіде тез тарап, мәселені ақпарат және қоғамдық даму министрі де көтерді. Бұл әрине өте өкінішті және біздің бүгінгі естейтін мемлекет ашық әкімдік қағидаларына қайшы келетін жағдай. Журналистердің құқығын бұзуға, олардың ресми жұмысына кедергі келтіріп, күш көрсетуге ешқашан жол берілмеуі керек. Олар өздерін қай жерде де еркін сезінуі тиіс. Бақ өкілдері еліміздің тиісті заңнамалары мен нормативті құқықтық актілеріне сәйкес қажетті толыққанды ақпарат алуға қай кезде де құқылы. Кешелі бері үнсіз жатқан аудан әкімі министрдің сынынан кейін бүгін амалсыз өзі шыққан сыңайлы. Жауаптары әдеттегідей жаттанды. Журналистің келгенін білмепті. Сөйтіп ақыры күзетші кінәлі болып жұмыстан қуылған. Әрдайым бұқаралық ақпараттар сіздің өзіңіз сұрақтарыңызға бір жауап беруге дайынбыз. Әкімдік ретінде, әкім ретінде. Мен кеше өзім ғимаратта болған жоқпын. Біріншіден, екіншіден жаңа өзім объезде болдым. Сондықтан бұл баянжайды мен білген жоқпын. Қызметтік тексеріс өткеннен кейін біз әрине бұл тілшіге, басқа да тілшілерге кешірім сұраудан біз таянбаймыз. Бірақ қорытындылар шықсын. Турникеттен рұқсатсыз өткенін әріптесіміз де мойындап отыр, бірақ басқа малым болмады дейді Ақбөпе Тәңірберген. Әкім интервью бере алмайды дегеннен кейін тұрғындардың сұрағына ең құрғанда орынбасарының бір жауап берсін деп айтып едім. Ішке кіріп кетті де сол күйі шыққан жоқ. Осы аралықта жұмыс уақыты аяқталуға жақын 18:00-ден кетіп қалды. Сондықтан ішке ерікті түрде өзім кіруге шешім қабылдадым. Бұл жерде менің кетірген олқылығым ол турникет арқылы өтіп кетіп тұрмын. Бұл жерде ашықсыз кірдіңіз деп айтып жатыр. Мен әкімдікке кіргізу бұл кісілердің ойында да болған жоқ. Менен ашықты ешкім сұраған жоқ. Бірақ мен сәуір айында вакцина қойдырғам. Әкім өзінің сөзін сөйлеу үшін ауданның біршама белсенділерін де жинап қойған екен. Тілшіге кеше күзетшісі бүгін келген журналистердің жұмысына сол тұрғындар кедергі келтіріп әлек. Ал Ақбөпе Тәңірберген полицияға арыз жазды. Салтанат Шырынхан, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы.